НПФ-тегі пенсионка ақшасын парокқа жетпесе де шешіп алатын адамдар бар. Ондай жағдай бар. Парокқа жетпесе де шешіп алады. Және осы жылы июнь айында тағы да парок суммасы көтеріледі дейді. Енді бұны кәдімгі тиктоктан шығып жүрген иімен жасалған шешу емес, қате түсінбеңіздер. Видеоны толық қараңыздар. Кімдер екенін айтамын. Бұл жағдайда сіздерге қолданылатын ол пенсионный аннуитет. Яғни бірінші түрдегі адамдар бұлар зиянды жерде жұмыс жасайтындар. Айтайлық, ер адам жасы 40-та, оның парогы 8,5 миллион. Бірақ бұл кісінің НПФ-інде 8 миллион теңге ақша бар. Енді бұл кісіге пенсионный аннуитет жасалады. 7 миллион 800 000 өтті дейік, және резко парок жойылып тастайды. Яғни парок суммасы болмайды. Бұл зиянды жерде жасайтын адамдарда. Әрқайсының өзінің жасына сай суммалар болу керек. Содан кейін бұл кісі уже парок алып тастайды, автомат ақшалары ЗТА-ға түсіп отырады. Екіншісі, бұл кәдімгі зиянды жерде жұмыс жасамайтын адамдар. Яғни бұлардың жастары жетсе болды, суммалар жетсе болды. Парокқа өзінің кәдімгі парокқа жетпесе, аннуитет парогына жетсе болды. Аннуитет шарты жасалады, бонус ақшасын алады. Және бұл кісілері тоже пенсионный аннуитет жасалғаннан кейін бұларда парок суммасы алынып тастайды. Өмір бақи солаймен кетеді. Үшіншісі, бұл жұмыс жасайтын, жұмысқа жарамды, жұмыс жасап жүрген, пенсионға түсіп жүрген инвалид бессрочный адамдар. Яғни мүгедектікке мәңгілік шыққан адамдар. Бұлардың бірінші, екінші, үшінші группа болып бөлінеді, және өзінің арнайы суммалар бар. Сол суммаларға жетсе, бұларда да НПФ парогы алып тастайды, аннуитет шартына жасалады, және бонус ақшасын алып пенсияға шығалады. Яғни сіздер НПФ-тен алатын пенсияларыңызды осы страховой компания арқылы алатын боласыздар. Және де осы шарт жасалған бойда сіздерде парок болмайды. Парок қанша өссе де сіздерге әсер етпейді. Қазір парокты өсіп тастады, байқадыңыздар, январда 650 000-ға разниця кетті, және июньнен бастап қайтадан парок суммасы өседі деді. Неге қайта-қайта парок суммасын өсіріп жатыр білмеймін. Парок суммасын неге қайта-қайта өсіріп жатыр білсеңіздер, комментарияға жаза кетіңіздер. Менің ойымша, асқан суммаға тимесін деген оймен шығар деп ойлаймын. Ақпаратым пайдалы болса, тіркеліп алыңыздар, лайк басып кетіңіздер, комментарий жазып кетіңіздер. Кімде осы санаттарға жататұғын болса, маған WhatsApp-қа жазсаңыздар болады, тексеріп беру тегін, услуга жасау тегін.